Кения астанасы Найробидегі отельге шабуыл жасалып, кемінде 14 адам қаза тапты. Тағы 700-ден астамы қауіпсіз жерге көшірілген. Қантөгіс үшін жауапкершілікті сомалилік Әш Шабаш қарулы тобы өз мойнына алды. Кения үкіметі оқиғаны теракт деп атады. Содырлар 5 жұлдызды Дюсит қонақ үйіне сейсенбіде күндіз көлікпен барып, күзетшілерге оқ жаудырып, ішке басып кірген. Содан кейін атыс пен жарылыстар болды. Ел президенті Ухуру Кениятаның мәлімдеуінше лаңкестердің төртеуі де жойылды. Айта кетейін, Әш Шабаш алдына Сомалиде шариғаттық мемлекет құру мақсатын қойып, Шығыс Африка елдеріне бірнеше жылдан бері шабуыл жасап келеді. 2013 жылы бұл топ Найробидегі сауда орталығына басып кіріп, 67 адамды мерт қылған еді.